Маңғыстау облысының жергілікті полиция қызметінде мамандар біліктіліктерін арттыруда. Тәжірибелік психология және күйзелісті еңсеру атты оқу бағдарламасында тәртіп сақшыларына тұрғындармен мәдениетті сөйлесіп, әдепті қарым-қатынас жасаудың жолдары үйретілуде. Айта кету керек, оқу тренингі 100 нақты адам ұлт жоспары аясында ұйымдастырылып отыр. 7 айда мамандар конфликтология, әлеуметтік коммуникация салаларының білікті психологтарынан дәріс алады. Халықпен және бақ өкілдерімен тиімді жұмыс жасаудың негіздерін үйренеді. Төтенше жағдай кезінде сабырлы іс-әрекет ету жолдарымен келеді. Аптасына 3 рет өтетін семинарға 200 адам қатыспақ. Ақтау қаласынан басталған психологиялық курс облыстың басқа да елді мекендерінде жалғасын табады. Ұлт жоспарында жергілікті полиция қызметін жетілдіріп, қоғам сенімін ояту жөнінде нақты тапсырма берілген. Мамандар жұмысының кәсіби тұрғыдан ашық та әділ болуына күш саламыз. Бүгін басталған бірегей кешенді оқу бағдарламасы тәртіп сақшыларының халық алдындағы беделін көтерерне сенім мол.